Эфир продолжит моя коллега Аида Боранбай. Аида, сөз сізде. Рахмет, Полина. Кеш жарық, жұма күнге келіп түскен ақпараттарлығымен таныстыруды ары қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Қантқа талас. Өңірлерде қант тапшылығы күннен күнге сезіліп келеді. Бұған дейін халықтың өзін кінәлаған шенеуніктер енді неде бақталады? Азық-түлік қымбатшылығы халықтың денсаулығына қалай әсер етеді? Мамандар не дейді? Құрамындағы тағамдық заттектерге бай өнімдерді қабылдамағанын. Қан қысымы, қан диабеті белсіздік пен бедеуліктің дендеп кетуіне не себеп? Шығыс Қазақстанда алтын қазып өзен суын ластап жүргендерге жаза бар ма? Өзеннен алып су іше беруге болады. Осыны білдірмей тұр. Бұл мәселені экология министрі неге білмейді? Несі ондай ақпарат келе түскен жоқ. Елімізде әлі күнге дейін мал суғаратын көлден су ішетін ауыл бар. Вот такую воду мы пьем уже сколько лет. Нам только обещают воду. Үкіметтің уәдесін халық тағы қанша күтуі керек? Оған уайымдамай қойыңыз, мынау қазір жобаларды жасап жатыр. Елде қант тапшылығының мәселесі күннен күнге ушығып барады. Шымкенттегі базарлардың өзінде қазір бір қолға 3 келден артық құмшекер сатылмайтын болған. Ал Қарағандыдағы сауда сөрелерінде жұрт тіпті шақпақ қантты да қалдырмай алып кетіп жатыр. Мұндай дүрбелеңді пайдаланған алыпсатарлар кей жерлерде тәтін тақтың келісін 1300 теңгеге дейін саудалауда. Ал Ауыл шаруашылығы министрлігі қазіргі қант тапшылығының неден туындағанын түсіндіре алмай отыр. Тек қорда 70 мың тоннаға жуық құмшекер бар деумен шектелді. Қант тапшылығы Қарағандыда да қатты сезіліп жатыр. Қазірдің өзінде қаладағы сауда нүктелерінің көбінің сөресі босап қалған. Ал құмшекер бар жерлерде ұзын сонар кезек. Ал тәтті өнімге таласып, қант үшін жаға жыртысуға дейін бару қалыпты көрініске айналғандай. Қаладағы ірі деген сауда орындарында да бір қолға екі келіден артық құмшекер сатылмайды. Мұндай шектеу қыс азығын жазда қамдайтын тұрғындардың ашуын келтірген. Олар қант таппағандықтан қазір не тосап, не компот қайната алмай отырмыз дейді. Үйде де қант жоқ, мінекей. Бұл қашан болады? Қара халыққа беру керек қой. Сегодня был, говорят, с утра, а сейчас нету. Чай не с чем пить. Ложат, ну, понемногу, каждый день. Я вот два раза была, вот где-то дня два назад. Брали по два этих. Мұндай дүрбеленді пайдаланған алыпсатарлар қазір құмшекердің бағасын шарықтатып, кей жерлерде келісін тіпті 1300 теңгеге дейін сатып жатыр екен. Ал Шымкенттегі әлеуметтік базарларда бағасы 529 теңге деп бекітілген. Бірақ бір адамға 3 келіден артық берілмейді. Тәтті өнім алыпсатарлардың қолына түспеу үшін әкімдік өкілдері де сауда сөрелерін күзетуге көшкен. Алайда саудагерлер оған негіз жоқ дейді. Айтуларынша базардағы саудагерлерге бір күнде 3 тоннадан артық құмшекерді сатуға рұқсат жоқ. Оның өзін жұрт түске дейін талап кетеді екен. Сатылсын, сатамыз. Саудаңыз тек қана қант болып отқан жер? Тек қана қант болып отыр, басқа еш сатып отырмын. Қазір мен болмасам сатпаймын да десем болады. Халықтың жаңағыдай әл-ауқатына несіне қатты тиіп отыр. Лаж болса, енді төбедегі биліктерге айтамыз, қанттың бағасын түсірсе. Ал Ауыл шаруашылығы министрлігі елдегі қант жетіспеушілігін мойындап отыр. Тапшылықты жою үшін қант нарығындағы жағдайды тұрақтандыру жөніндегі 2022-2026 жылдарға арналған жоспарды да әзірледік дейді. Бұл іс-шараларды іске асыру үшін енді мүдделі мемлекеттік органдармен келісу рәсімін өткізбек. Бірақ министрлік құмшекер дефицитінің дәл қазір нақты неден туындап отырғанын түсіндіре алмады. Тек республикада 67 мың тонна қант қоры бар деумен шектелді. Алайда министрлік ауыз толтырып айтқан қордағы қантты халықтың неге пайдалана алмай отырғаны белгісіз. Диана Сапарқызы, Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро. Қазақстанда күннен күнге қысқан қымбатшылық халықты аздыру әбде мүмкін. Тіпті ұлттық генофонның құлдырауына да әкеп соғуы ықтимал. Өйткені азық-түліктің құны шарықтап бара жатқандықтан көпшілік көп тағамнан бас тартып жатыр. Ал құнарлы өнімнің орнын арзан және сапасыз тауармен алмастыруға мәжбүр. Мамандар қазіргі қымбатшылықтың бүгінгі және болашақ қоғам саулығын қауіпке тігуде деген болжам жасады.
Kımbatçılık bugünkü'nün bas ağırtar bastı meselesine aynaldı. Bazar aralığan jırttın tapkan tayanğana azıqtülükten artılmaydına köz jetti. 90-şı jıldarda toğrauda akşa az, azıqtülükte tapşı bolsa, kazır tavar türler köp. Bırak kımbatçılık kısıp tırganı jasırmaydı jırt. Bugün de yet may, on men şay, şeker kürüş tüpte, kara bırışta kımbattap ketken. Osıdan kiyin talaylar kınarlı tamaktan tartınuğa köşüpte. Aylık alıp atkan jok, baska alıp atkan jok. Biz kalay kün köretimiz bilmeyim men. Өздерің ойлап көріңдер да, ол үкіметке айтып-айтып уже шаршадық қой. Қиыншылықтың бәрі қарапайым халыққа не қалады. Қымбаттатқан дұрыс емес. Бәрін түсірсе. Қыстың қамын жаз ойлаған Салтанат Әбдіжаппарова да жылда қайнататын компот пен тосапты биыл бірден шектеуге көшіпті. Себеп тағы да қымбатшылық. Жеміс-жидек пен шекердің құны шарықтаған соң қыстық дәруменді азайтуға мәжбүрміз деп отыр. Қанттың қымбатшылығы бәрімізге әсер етті. Әшінде жыл сайын біз көп банка жауап қоятымыз балашағаға, бірақ биылға азайтамыз. Мамандар расында да азық-түлікпен көкөніс және жеміс-жидек құны кемі 30%-ға көбі 2 есеге қымбаттап кеткенін айтады. Айлығы шайлығына жетпей жүрген көп жұрттың оны сатып алуына шамасы жете бермейді. Сондықтан құны төмен, құнары жоқ тағамды пайдалануына тура келеді дейді мамандар. Ал бұл адам ағзасына кері әсер етеді деп отыр. Толыққанды тамақтанбайды. Яғни, өзіне қажетті бізге тағамда белок, май, көмірсу, витаминдер және дәрумендер болу керек. Құрамындағы тағамдық заттектерге бай өнімдерді қабылдамағанын бізде әртүрлі аурулар туындап жатады. Мамандар жеміс-жидек пен көкөніс құнының көтерілуіне пестицидтерді пайдалануды себеп дейді. Бұл дәрілер қымбат, ал ол бағаға әсер етпей қоймайды деп отыр. Талам сапасының төмендеуіне байланысты қазір қоғамда қан қысымы, қант диабеті, белсіздік пен бедеулік дерттері дендеп кеткен. Бұл кесел келешек ұрпаққа да кесірін тигізуі мүмкін. Сондықтан аспандап бара жатқан баға ұлттық генофондның төмендеуіне де әкеп соғуы ықтимал дейді мамандар. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Шымкент. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ресей президентінің шақыртуымен Петербург халықаралық экономикалық форумына қатысып жатыр. Форумның пленарлық отырысын Владимир Путин ашты. Сессияда сөз сөйлеген Қасым-Жомарт Тоқаев бүгінгі кездесу ерекше жағдайда болып жатқанын атап өтті. Сондай-ақ мемлекет басшысы басты мақсатымыз кәсіпкерлікті дамытып, инвесторлардың құқығын қорғау деді. Қазақстан президенті Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы сауда стратегиясын жаңарту, халықты сапалы әрі қауіпсіз азық-түлікпен қамтамасыз ету сияқты маңызды мәселелерге тоқталды. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Кемелұлы бизнес құрылыммен тікелей байланыс орнатып, транспорттық логистикалық дәліз құруға баса назар аудару керек екенін атап өтті. Айта кету керек, Тоқаев Мырза бүгін форум аясында Татарстан президенті және Башқұрстан басшысымен де кездесіп, олармен сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық бағыттағы ынтымақтастықты талқылады. Қазақстанда алдағы жылдары су тапшылығы болуы мүмкін. Бұл туралы халықаралық сарапшылар да, депутаттар да айтып отыр. Тіпті 2040 жылға қарай Қазақстанда су тұтыну 46%-ға артып, су ресурстарының тапшылығы жылына 12 текше километрге жетуі мүмкін. Бұған әсер етуші факторлардың бірі халық санының өсуі дейді сарапшылар. Ал ауылдардағы ауыз су тапшылығын жою үшін бюджеттен 260 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінсе де, еліміз бойынша 1543 ауылдың тұрғыны әлі күнге дейін таза суға жете алмай отыр. Вот такую воду мы пьем уже сколько лет. Нам только обещают воду. Петропавлдан 80 шақырым жерде орналасқан Виноградовка ауылының тұрғындары мал суғаратын көлдің суын ішеді. Жағымсыз иіс шықса да тіршілік нәрін тұтынуға мәжбүрміз дейді халық. Ал әкімдіктегілер ауыз су мәселесін шешеміз деп уәде беруден жалықпайды екен. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов елімізде Виноградовка сияқты ауыз суға жете алмай отырған 1543 ауылдың барын мойындады. Ал депутаттар ауыз су тек біздің ғана емес, жаһандық мәселе деп отыр. Мелиорация болсын, ауыз су болсын, жалпы жаһандық су тапшылығы келе жатқаны ешкімге жасырын емес. Оны ғалымдар да қазіргі даму өрісі жаһанның осыны көрсетіп отыр. Сондықтан бұл төңіректе міндетті түрде бір барлық жүйені өзінің жауапкершілігін алып реттеп отыратын мемлекеттік орган қалыптасу керек. Ауылдардағы ауыз су мәселесін шешу үшін арнайы су кодексі әзірленіп жатыр дейді мәжіліс спикері. Бұл құжат су ресурстарын сақтауға және оларды тиімді пайдалануға бағытталады.
Су кодексінің жобасы 2023 жылы парламентке енгізіледі. Ал индустрия министрлігі сумен жабдықтау қызметтеріне 2021-2025 жылдарға арналған қуатты өңірлер ел дамуының драйвері атты ұлттық жоба аясында республикалық бюджеттен 498 миллиард теңге, оның ішінде ауылдарға 261 миллиард теңге бөлінетінін айтты. Биылдың өзінде ауылдарға 95 миллиард теңге қарастырылған деп сандарды маржандай етіп берген министр Қайырбек Өскенбаевқа депутат Бекқали Торғаев 500 ауыл қашан сумен қамтамасыз етіледі деп сауал жолдады. Депутаттың сауалы жақпай қалды ма, Өскенбаев қысқа ғана қайырды. Biz hattama yazıp onu qadağalap otırmız. Qalğan ağıldarda su közleri közdelgen. Оған уайымдамай қойыңыз, мынау қазір жобаларды жасап жатыр. Халықта ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі министрліктің бақылауында деген Қайырбек Өскенбаев 2025 жылға дейін мемлекет басшысының тапсырмасы орындалады деген сенімде екенін айтты. Яғни 1543 ауылдың халқы таза суға толық қол жеткізеді. Аршат Әділжанқызы, Нүркен Тоқмурзин, Информ бюро, Нұрсұлтан. Алтын қазып жатқан компанияның жұмысын тоқтатуды талап еткен Шығыс Қазақстан облысының бір топ азаматы экология министрін іздеп елордаға келді. Халық бағалы тасты қалай болса солай қазып жатқан серіктестік 10 ауылды шаңның астында қалдырып деп ашулы. Ал экология министрі Серікқали Брекешев бұл жайттан хабарым жоқ дейді. Мәжіліс депутаттары болса, өзенге жақын жерден қазба жұмыстарын жүргізуге тыйым салатын заң керек деп отыр. Маралда ауылының 10-нан аса тұрғыны бүкіл аудан халқының үнін экология министеріне жеткізу үшін елордаға арнайы келіпті. Көпшіліктің айтуынша, Маралда ауылынан 500 метр жерде алтын қазу жұмыстары басталған. Бар жоғы 2 күнде ауылды шаң басып демала алмай қалдық дейді. Сөздерінше, қазып алған алтынды цианид химикатымен топырақтан тазартады екен. Қазір компания жұмысын уақытша тоқтатқан. Дегенмен таза суымызды бұзды деген Марал азаматтары жерді бұрғылау жұмысын мүлдем тоқтатсын деп отыр. Өзінен алып су іше беруге болады. Осыны білдіргей тұр. Сонымен жалғыз Маралды ауыл демес, құйғаннан бастап Пугачевке дейін, үш бұлаққа дейін қол қойып берді. 10 ауылдың халқы түгел қарсы. Бұл жалғыз олар бір Маралдының қасіреті емес, өйткені су басынан түнейді дейді. Маралды ауыл басында тұр, үлкен өзен бері ағады. Бүгін мәжіліс қабырғасында өткен парламенттік тыңдауда Қазақстанның су саласын дамыту перспективалары қаралды. Алайда Маралды ауылының мәселесі экология министрлігінің дүрбісіне ілікпеген сияқты. Өйткені отырыста Маралды өзенін ластау бойынша бір ауыз сөз айтылмады. Бізге ешқандай несі ондай ақпарат келіп түскен жоқ. Егер осындай ақпарат келіп түскен жағдайда сол кәсіпорынды, адамдарды тексереміз. Ал депутат Еділ Жаңбыршин бізде Жайық, Ертіс, Іле мен Сырдариядан бастап көп өзен ластанған дейді. Тіпті Сырдарияға шомылудың өзі қауіпті. Мәжілісмен өзендердің маңында қазба жұмыстарын жүргізуге заңмен тыйым салу керек деп отыр. Үлкен су қоры бар, ауыз су әсіресе су қоры бар жерлерде біз қазба байлықтарды игеруді тоқтатуымыз керек. Заң бойынша біз бір буферный зона жасауымыз керек. Сол жерде ешқандай қазба байлықтарын жүргізуді тыйым салыну керек деп мен ойлаймын. Себебі біздің стратегиялық ресурс қой. Ертең оны қазып-қазып бүлдіріп-бүлдіріп кетіп қалады. Депутаттың сөзінше су мәселесін шешетін бөлек министрлік болу керек. Бұндай ведомство Қытай, Өзбекстанда және Ресейде бар деп мысал келтірді. Ал шаңға тұншығып отырған Маралды ауылының халқымен 22 маусымда су ресурстары комитеті арнайы барып кездесетін болды. Өмір Серікбекұлы, Нұркен Тоқмурзин, Информ бюро, Нұрсұлтан. Тікелей эфирде Информ бюро. Атырау облысында алдағы 5 жылда су жетіспеушілігі 40%-ға дейін өсуі мүмкін. Осыған байланысты өңірде жаңа 2 сүзгілеу станциясы іске қосу жоспарланып отыр. Бұл жайында бүгін облыс әкімі Серік Шапкенов мәжілісте өткен парламенттік тыңдауда айтты. Сондай-ақ өңір әкімі Астрахань-Маңғышлақ су құбырының мәселесінде тоқталды.
Атырау облысында жылдан жылға жер асты су қорлары азайып келеді. Бұл мәселені түпкілікті шешу үшін барлау жұмыстары жүргізіліп, арнайы жоба әзірленген. Жалпы құны 5 миллиард теңгеге бағаланған жоба аясында бірқатар елді мекендегі тозған құбырларды жөндеп, жаңасының құрылысын бастауға мүмкіндік бар, деді Серік Шапкенов. Бұдан бөлек өңір басшысы облыстағы каналдардың жағдайына да тоқталды. Облыстағы каналдардың жағдайы тозған, су өткізу қабілеті өте төмен. Осыған байланысты 7 канал бойынша жөндеу жұмыстары жүргізілді. 14 канал бойынша жобалық сметалық құжаттар әзірленіп, республикалық меншікке берілді. 3 арна бойынша ішінара қаржыландыру басталды. Бұл жұмыстарға 250 миллион теңге бөлінді. Жұмыстарды уақытылы қаржыландыру қажет деп есептейміз. Бүгінде Атырау қаласы және Мақат ауданы сумен қамтамасыз ететін су тазартқыш жабдықтар әбден тозған. Қазір тіпті апаттық жағдайда, деді аймақ басшысы. Сондықтан ол су тапшылығы туындайтынын айтып, жаңа 2 сүзгілеу станциясын іске қосу жоспарын айтты. Астырған Маңғышлақ су құбыры арқылы халықты сумен қамтамасыз ету мәселесімен бірге өңір экономикасының негізін қалыптастыратын ірі өнеркәсіп кәсіпорындарында мәселелерін шешу қажет. Қайта жаңғырту және өткізу қабілетін ұлғайту бойынша жоспарланған құрылыс жұмыстарын кейінге шегермей тездетіп шешу қажет деп санаймыз. Сондай-ақ әкім Ресеймен бірлесіп, Ириклин су қоймасының су жіберу тәртібін қарастыруды ұсынды. Жұлдыз Тілеухан, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Шымкентте 2022 жылғы Қазақстанның үздік тауары атты 3 күндік өңірлік байқау көрмесі ашылды. Шараға мегаполисте жұмыс істейтін 70-ден астам кәсіпорын өз өнімдерін әкелген. Орталық саябақта өтіп жатқан көрмеде халықтың сұранысына ие және сапалы тауарлар анықталмақ. Шымкенттің үздік тауарлар көрмесіне түрлі тәттілерден бастап, азық-түлік, киім-кешек және халық тұтынатын тауарлар шығарылған. Қазғатар қойылған өнімдерді көруге қала тұрғындары ағылып жатыр. Шараға көптен бері нарықта жүрген белді компаниялардан өзге кәсібін енді ғана бастағандар да қатысқан. Тұрмысқа қажетті заттарды көрмеге қойған кәсіпкерлер халық тарапынан қолдан жасаған бұйымдарға сұраныс көп екенін айтады. Саугесерге арналған желет мен тақиямыз бар. Той томалаққа кигенге, күнделікті кигенге арналған, үй жабдықтарына арналған жастықтарымыз бар, солар сатамыз. Жам, одан кейін сүлгілер, мынау төсек орындары. Көрмеге фармацевтика машина жасау, химия, жеңіл өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы мен құрылыс индустриясы сияқты 70-ден астам тауар өндіруші өз өнімдерін әкелген. Кәсіпкерлік палата мамандары шағын және орта бизнес өкілдері үшін мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдаудың түрі көбейген дейді. Бүкіл мемлекеттік жасалып жатқан қолдау шараларының нәтижесін көруге болады. Бұл жерде көптеген кәсіпорындар бастау бизнес, оның ішіндегі жас кәсіпкер, бизнес жағдай советник деген үлкен жағдай оқу бағдарламалары, дербес экономика аймақтарда орналасқан осы өндіріс мекемелерінің бәрі қатысып отыр. Көрмеге өз өнімдерін ұсынған компаниялардың үздіктерін сараптамалық комиссия халық тұтынатын үздік тауар, өндірістік мақсаттағы үздік тауар және үздік азық-түлік тауар сияқты 3 номинация бойынша бағалайтын болады. Жеңімпаздар республикалық конкурсқа қатысу құқығына ие болады. Ерлан Қуандық, Информбюро, Шымкент. Ал Ақмола облысында жайылым жерді кеңейту мәселесі қолға алына бастады. Әсіресе ауылдық округ әкімдіктері мен шаруа қожалықтар арасында жайылым жерді бірлесіп пайдалану туралы жасалған меморандум оң нәтиже беріп жатыр. Бұдан бөлек елді мекендердің шекарасын кеңейту арқылы жайылым жерлерді ұлғайтып, пайдаланылмай жатқан телімді мемлекетке қайтару үшін ауқымды жұмыс атқарылған. Сандықтаудың Балкашин ауылында жайылым жерлерге қатысты туындаған мәселелер өз шешімін табуда. Бұл тұрғындар үшін қуантарлық жағдай. Мал болса көңіл жай болады, қазір айтпайды ғой. Мысалы ауылдың жағдайы жақсарады онда. Ауылдар бұл жақсы тұрақтайды. Мына жайылым болса мал сатады, мал болса күн көрсе жақсарады. Жайылым тапшылығын шешу үшін жергілікті билік шаруа қожалықтарымен жерді бірлесіп пайдалану бойынша меморандум жасаған. Соның арқасында мәселе оңтайлы шешілді дейді. Балкашин ауылдық округінде 400-ден астам ірі қара, 800-ге жуық ұсақ мал және 100 жылқы бар. Осы төрт түліктің жайылым мәселесін шешу үшін округ аумағындағы жабай шаруа қожалығымен 1100 гектар жайылымдық жерді бірлесіп пайдалану туралы меморандум жасадық. Ал ғарыштық мониторинг жүргізудің нәтижесінде аймақта пайдаланылмай жатқан 2 700 000 гектар жайылым жер анықталған. Келешекте бұл жайылымдықтар халық игілігіне берілмекші.
Жайлым тапшылығын азайту үшін жерді ауылдық округтерге бекіту туралы шешім қабылданды. Былтыр ауыл әкімдіктері мен жергілікті шаруашылықтар арасында жалпы көлемі 264 мың гектар жайылым жерді бірлесіп пайдалану туралы меморандум жасалды. Елді мекендердің шекарасын кеңейтудің нәтижесінде жайылымдық жер тағы 207 мың гектарға ұлғайтылды. Биыл 4 ауданда жайылымдық жер көлемін 18 мың гектарға кеңейту жоспарланып отыр. Қазақтың алып атырабына мал сыймай жатқан жоқ. Сол мал иелері мен өзге де пайдаланушылар сыйыса алмай жүр дейді әкімдіктегілер. Сондықтан мамандар келісім жолымен мәселені шешуді бастап кеткен. Ерболат Серікбай, Информ бюро, Ақмола облысы. Нұрсұлтанда халықаралық тау-кен металлургия конгресі өтті. Шараға Касын компаниясы да қатысты. 2000-нан астам делегат келген жиында бүгінгі геосаяси жағдайды ескере отырып, тауарлар мен шикізатты жеткізудің жаңа желілерін құру жайлы сөз болды. Тау-кен өндіру және өңдеу бизнесінің мамандары қандай шешімге келгенін әріптесім айтып берсін. Нұрсұлтанда 12-ші рет өткізіліп отырған конгреске әлемнің түкпір-түкпірінен тау-кен металлургия саласының 2000-нан астам өкілі қатысты. Мақсат тәжірибе алмасып танысу. Конгресте атмосфераға зиянды қалдықтарды азайту, оңтайлы логистиканы іздеу және адами капиталды дамыту сияқты өзекті мәселелер айтылды. Бұрындары металлургия қол еңбегінің үлесі басым өндіріс ретінде қабылданатын. Бүгінде мұның барлығын технология, машиналар мен цифрлық басқару алмастырып жатыр. Конгрестің отандық өнеркәсіпті дамытуға тигізген пайдасын ескерген Казцинк жиынның басты демеушілерінің бірі. Компания отандық тауар өндірушілерге де қолдау көрсетіп келеді. Мысалы, былтырғы форумнан кейін Казцинк отандық кәсіпорындармен құны 12 миллиард теңге болатын 12 ірі келісім шартқа қол қойған. На ежегодной основе Казцинк заключает договора и контракты. Жыл сайын Казцинк 2000-нан астам отандық жеткізушілермен, тауар өндірушілермен және қызмет көрсетушілермен келісім шарттар жасайды. Өнеркәсіпті дамыту мақсатында конгресс келесі жылы да өтеді. Казцинк кен өндірудегі әлеуметтік жауапкершілікті ескере отырып, алдағы уақытта да шараның бас демеушілерінің бірі болуға ниетті. Аршат Әділжанқызы, Нұркен Тоқмурзин, Информ бюро, Нұрсұлтан. Жұмаңыз келіп түскен ақпараттар легі осындай. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.